Мемлекеттік қызметке орналасу енді жеңілдетілді. Талаптар жаңартылып, өзгерістер енгізілді. Яғни мемлекеттік қызметші болуға ниет білдірген азаматтарға мүмкіндік артты. Толығырақ мамандардың сөзіне құлақ түрейік. Мемлекетке қызмет етуге ниет білдірген жас мамандар белгілі бір қызметке орналасу үшін арнайы тест тапсырады. Тесттен сүрінген жағдайда қайта емтихан тапсыру мүмкіндігі тек 30 күннен кейін ғана берілетін болған. Ал қазір бұл мерзім 15 күнге қысқарған. Сондай-ақ мемлекеттік әкімшілік лауазымына орналасу конкурсына үміткерлер үйден шықпай-ақ қатысуына болады. Ол үшін құжаттарды электрондық почта арқылы жолдауы қажет. Яғни мемлекеттік органға құжаттардың қағаз нұсқаларын әкелу қажет. Жойылды. Бұдан өзге енгізілген өзгерістерді мемлекеттік қызмет істері агенттігінің Шымкент қаласы бойынша департаменті басшысының орынбасары Аянай Раева баяндап береді. Конкурстың әңгімелесу сатысында жаңағы мемлекеттік органға тағы да келудің қажеттілігі жоқ. Бейне жаңағы видео онлайн түрде әңгімелесуден өте беруге болады. Сонымен қатар жалпы конкурсқа құжат тапсырған кезде бір қатар топтама құжаттардың тізімі болатын. Оның барлығын қазір тапсырудың қажеті жоқ. Тек қана дипломның көшірмесі мен қызметтік тізімді береді. Егер де конкурстық комиссияның оң қорытындысын алған жағдайда қалған қажетті құжаттарды қосымша алып келе береді. Сонымен қатар конкурстардың барынша ашық және адал өтуіне байқаушылар шақыртылатын. Бұрын ол байқаушылардың тізімі бекітілген болатын. Ал қазіргі таңда 18 жастан асқан, әрекетке қабілетті кез келген азамат, егер сіз жаңа конкурсқа қатысып жатсаңыз, өзіңіздің танысыңды жаңа конкурсқа байқаушы ретінде қатыс деп сұрансаңыз болады. Аталған саладағы жағымды жаңалықтардың бірі мемлекеттік қызметшілердің қызметтік картасы ID нұсқаға ауыстырылды. Бұл өзгеріс 1 маусымнан бастап қолданысқа енгізілді. Алдағы уақытта ID картамен барлық мемлекеттік қызметші толық қамтылатын болады. Жаңа жүйенің ұтымды жағы басым. Бұл сәйкестендіру картасы мемлекет қызметшінің мекемесінің атауы, аты жөні және лауазымы көрсетілген қызметтік куәлік болып табылады және қызметтік куәлікті толығымен алмастырады. Ол мемлекет қызметшінің жұмысқа уақытылы келуі және де басқа мемлекеттік органдарға кіріп шығуы е-қызмет жүйесі де арқылы бәрі толық бақылауға алынады. Ол дегеніміз мемлекет қызметшілердің жаңағы еңбек тәртібі дейміз, тиімді болуы жаңағы соған алып келеді. Мемлекеттік қызметкерлердің кәсіби мерекесі алдағы 23 маусым күні. Осы мереке қарсаңында еліміз бойынша ең үздік мемлекеттік қызметші анықталмақ. Ол үшін арнайы конкурс ұйымдастырылып, қатысушылар іріктелуде. Шымкент қаласынан 48 азамат ниет білдірген. Оның ішінен озып шыққаны республикалық конкурста бақ сынайтын болады. Барлық қатысушыға сәттілік. Аруна Пернебек, Халымжан Мамытов, Айға қоғамдық телеарнасы.